Әлемді айтқан соң сыртқы туризмді тілге тиек қыла өтелік. Былтыр шамамен 390 мың Қазақстан азаматы шетелге шықса, биыл демаламын деп шекарасқан отандастардың саны 500 мыңға жеткен. Бұрын Түркия, Таиландты картадан ғана білетін қазақтар қазір сол елдерге қысы жазы барып, дүкен базарларының қай бұрышта екенін жатқа соғатын жағдайға жетті. Бағамдай беріңіз. Атың барда жер таны желеп жүріп деген осы. Ат демекші, аттың дүбіріне елең етпейтін қазақ жоқ. Ең кедейінің астында кем дегенде бір көк шолағы болған деседі. Бабалардың жаумен алысқанда қанды көйлек жолдасы болған бұл жылқы. Саят салтанат құрғанда қызығы болған бұл жылқы. Жаяуында қанаты, жалғызында жолдасы болған бұл жылқы. Қазақтың рухани болмыс, тұрмыс салтының айырылмас бөлігі болған бұл жылқы. Жаспалы алғаш атқа мінсе, тоқымға қар тойын жасаймыз. Адамдар араздасса, ат құйрығын кесті деп, татуласса, ат тізесін қосты дейміз. Бір-бірінің алдында кінәлі болса, ат шапан айыбын төлейді. Қадірлі қонақ келсе, ат мінгізет. Күйеу жігіт қалындығының ауылына алғаш барса, атпайлар салтын жасайды. Жаңа туған нәресте ұл болса, ат ұстар, қыз болса, атпайлар дейді. Томпан қаққан баласын құлыншағым деп түліктің төліне теңейтінде біз. Қысқасы қазақтың баласы құлын болып кісінеп, тайғынан болып тулап, асау болып алысып, ат болып жарысып ойнап ер жетеді. Тіпті баланың қолына түскен қу шыбықтан бастап, атасының таяғы тіпті әжесінің сабауына дейін ат болып кетеді. Қу ағашқа жан бітеді. Бұл қазақтың жылқымен біте өсіп, біте қайнасқан емей немене. Ат қазақтың әні мен күйіне де арқау болған. Кербескер, маңмаңгер, ақбақай, бестай, тепенгөк тәріздендер. Құлжагер, телғоңыр, қоскүрең, көкдөнен секілді күйлер көп. Ән мен күйді мен бекерге қозғап отырғам жоқ. Жылан жылы өнер мен мәдениет саласында қандай жаңалықтармен есте қалды? Әріптесім Гүлжан Марқабай жадымызды жаңғыртсын. Нәзіктік, сұлулық, би төресі балет. Шекспирдің Ромео мен Джульеттасы, мәңгілік махаббаттың дастаны жаңа жыл қарсаңында Астана опера және балет театрында тұңғыш сахналанды. Бас партияда Мәдина Баспаева, шына шақтай ғана қарағыз, шыр көбелек айналғанда шеберлігіне шексіз сүйсінесің, еріксіз елітесің. Джульеттаның имен мінездері бірдей ұқсас. Өйткені ол ар, ол ашық сондай, мен де сондай мінезім, өзім ашықпын мен. Мәдина үшін жылан жылы табысты болды. Францияның әйгілі Бардо театрына шақырту алды. Анау мынау емес бас партияларды биледі. Сөйтіп біздің қыз талғамы биік француздарды өнерімен тамсантып қайтты. Мәдениетті көтердік Қазақстанның. Өйткені біз Францияға бардық. Біз Европаға барғанда бізді шақырып жатыр. И қарағанда олар айтып жатыр. Әрине Қазақстан балетінің көтерілді уже жоғарыға. Биылғы жыл қазақтың мәдениеті үшін мәнді, әдебиеті үшін де әсерлі жыл болды. Қазақ жазушыларының туындылары ел көлемінде ғана емес, әлемдік деңгейде ұлықталды. Ал жазушы Дулат Исабеков үшін биылғы жылдың жөні тіптен бөлек. Өтіп баратқан жыл бұрынғыдай бұрқырап атқан табысқа кенелмесем де, тамтымдап жазған шығармалар дүниеге келіп жатыр. Бір повесті бітірдім, жаңа пьеса бітірдім. Ол өйтпесе мағжан болама деген Қызылжардың театрында қойылды. 2013 жыл 21 қазан Ресейдің мәдени астанасы Санкт-Петербург қаласы. Жазушы Дулат Исабековтың ескі үйдегі екі кездесу пьесасы орыс сахнасында қойылды. Көрермен қазақ драмасына ұлы шығарма деп үкі тақты, таңдай қақты. Әсір жастарымыздың көзінен жас шығып, қуанып, сахнадан қазақ деген сөзді естіп, төбеміз көкке жетті. Енді біз бұларға, бұлар бізге бұрын төбемізден қарағандай болып жүрді, енді біз бұлардың төбесінен қарайтындай болдық. Аға, көке, рахмет деген сөздерді естіп, мен бір шынында да бір үлкен табысты болған екен деп ойладым. Енді ескідегі екі кездесуге ағылшындар құда түсіп отыр. Сәтін салса алдағы жылы қазақ жазушысының заңғар туындысы ағылшын сахнасында қойылмақ. Тағы бір жағымды жаңалық. Келер жылы Дулат Исабековтың 5 бірдей повесті ағылшын тіліне тәржімаланбақ. Ағылшын тілі қазір әлемдік тілге айналып кетті.
әлемнің 52 мемлекетінің екінші мемлекеттік тілі. Ағылшын тіліне аударылғанда ғана жалпы әлем мойындайды деп, жалпы әлем хабарланады деген жаңағы түсінік бар қазіргі әдебиетшілер ортасында. Олай болса, биылғы жыл қазақ әдебиетінің әлем әдебиетіне нық қадам жасаған жылы болды. Мысалы, жазда Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тер» және «Соңғы парыз» романдары ағылшын тіліне аударылды. «Қан мен тер» осыған дейін әлемнің 35 тілінде басылған еді. Қазақ әдебиетінің ағылшын тіліне аударылуы ол өте-мөте қазақ үшін маңызды құбылыс деп ойлаймыз. Оның ішінде «Қан мен тер» сияқты әйгілі романның аударылуы ол қазақты танытумен пара-пар. Неге сондықтан да өткен жыл қазақ әдебиеті үшін бір құтты жыл болды. Алдағы жылда да қазақ әдебиетінің жауһарлары ағылшын тіліне аударыла бергей деген тілектеміз. Қалымы қуатты аға жазушыларға да, қарымы мықты жас ақындарға да бұл жыл жақсылық сыйлады. Қазақ поэзиясында өз мәнерімен, өзгеше екпінімен танылып келе жатқан Ерлан Жүніс үшін жылан жылы жүлделі болды. 13 жылы менің «Хауас» деген атпен мақала жырларым жарық көрді. 13 жылы елбасымыз жыл сайын тағайындайтын мемлекеттік стипендияның иегері болдым. 13 жылы Төле биіміздің 150 жылдығына арналған әдеби конкурста, елордамыздың мерейтойына арналған әдеби конкурстың барлығында мен жүлде алдым. 80 қаз серебенеге шықса дағы, ішінде қара басың, башыркіні ханға дейшай. Ұлттық өнерінен ажыраған ұлт тамыры суалған ағаш секілді реңінен айырылып қурай бастайды. Бұл дәстүрлі әнші Ерлан Рысқалидің пікірі. Егер ұлттың әл-ауқатын, жағдайын білгің келсе, сол ұлттың мәдениетіне үңілдеген екен. Бетховеніңіз да, Бах та, Шопен де барлығы да өзінің симфониясында, сонатасында өзінің айтайын деген, қоғамға айтайын деген ойын симфония дегеніңіз 3-4 сағат жүретін шығарма. 3-4 сағат бойы толғатып әрең жеткізеді. Біздің Тәттімбет Құрманғазылардың, Біржан ақандардың, абайлардың кереметтілігі мына осы домбыраменен әрі кетсе ең ұзақ дегенде бір 5 минуттың ішінде айтатын ойын жеткізеді. Демек бұл анағұрлым симфонияңыздан да, арияңыздан да қадірлі дүние. Және ең тың дүние осы. Халық пен халықты жақындастыратын мәдениет биыл Қытай, Вьетнам сондай ақ бірқатар Еуропа елдерінде Қазақстанның мәдени күндері өтті. Ондай шарадан Ерлан шет қалып көрген емес, себебі өзгеге өз ұлтының өнерін танытудан, ойып тыңдатудан артық ләззат жоқ деп санайды дәстүрлі әнші. Ерлан биыл отбасымен Астанаға көшіп келді. Астана бүгінгі таңда дамып келе жатыр, қарқынды түрде. Барлық мүмкіншілік, барлық жағдайдың барлығы Астанада. Сондықтан да біздей жас өнер адамдарына неғұрлым Астанаға шоғырланған дұрыс деп білем. Сол үшін осы елге Астанаға келдік. Ерлан осы айда өткен Дала дауысы әншілер фестиваліне қатысып, дәстүрлі әнші номинациясы бойынша үздік атанды. Астана оған қанат бітірді. Дәстүрлі әншілік өнерін насихаттау, кеңінен тарату мақсатында Ерлан тынымсыз жұмыс істемек. Жеке күй табақ шығарсам ба деген, сол жалпы мына әншілікке қатысты бір өзім жазып, жиып теріп жазып жүрген мәліметтерім бар еді. Солардың басын құрап бір жарыққа шығарсам деген мақсат бар. Биыл қазақ киноиндустриясының қоржыны да жаңа тың дүниелермен толықты. Отандық өнімге сусап қалған көрерменге бірнеше жаңа картиналар ұсынылды. Оның ішінде елбасы жолы киноэпопеясының шоқтығы биік, ел тізгінін ұстаған азаматтың, тұтас бір ұлттың тарихы суреттелген фильмнің көрермені көп болды. Мәдениет ұлт үшін сән ғана емес, түрлік үшін мән. Қазақ қоғамындағы тұрақтылық, қазақ еліндегі береке, қазақ жеріндегі татулық талай мәдени һәм әдеби шығармаға өзек болып келе жатқаны анық.
Гүлжан Марқабай, Апта Кейзет.